Қайырлы таң, құрметті де біздің сүйікті көрермен. Алматы арнасының тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы. Дәл қазір таңғасын ішіп отырған барша көрермендерге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Ал егер де ас ішіп үлгермесеңіздер, онда экранға жақынырақ отырыңыздар. Үйткені қазір біз сіздің тәбетіңізді ашамыз. Иә, студиямызға алғашқы қонағымыз да келіп жайғасты. Бүгін біз фуд-блогер болудың қыр-сыры туралы әңгімелесеміз. Осы мақсатта студияға алматылық келін фуд-блогер Гүлнұр Қарыспайқызын шақырды. Қайырлы таң, Гүлнұр. Қошеметтесіңіз ғой. Қошеметтесіңіз ғой. Сіздің құрметіңіз үшін барлық. Рахмет. Енді қараңыз, сіз қонаққа келдіңіз бізге. Сіз енді құралақан келген жоқсыз, иә? Ана тамақтарды алып келдіңіз ғой. Кімге бұл тамақтар? Сіздерге әрине. Онда не ап сіздің алдыңызда тұр оны? Оны бетейік. Мен шайымды сымай тұрғанда мен алып алайын, сосын мына пішінәнді алып кетесіңдер, иә? Жарайды, пішінәнді сіз жей қойыңыз. Міне, мынаны біз асымызды әлі ішкен жоқпыз, сондықтан біз тамақ көрсек көзіміз жайнап тұр. Біз көрермендерге көрсетейік. Мынау не тамақ, не рецепт қандай? Жұмыртқалы рулет. Мынау жұмыртқалы рулет. Анау кейінгісі нан мен пицца, нанның үстіндегі. Пицца? Иә, нанның үстіндегі пицца. Осылай да пицца жасауға болады екен ғой. Мен қызым пицца деп сұраған кезде білмей қаламын ғой, қалай не істеу керек. Өте оңай ғой. 10 минутта дайын болады. 10 минутта дайын болады. Тезі. Енді бұл таңғы ас қой, иә? Таңғы ас, иә. Енді қараңызшы, ойыңызға пицца нан деген қалай келді мына жалпы сөз тіркесі? Пицца наны. Нанның үстіндегі пицца. Өзіңіз ойлап таптыңыз ба, әлде бір жерден көрдіңіз ба бұны? Жоқ, өзім ойлап тапқанмын. Ойлап таптыңыз. Пицца нан. Пицца нан. Енді ол былай лагман шашлық деген сияқты ма? Лагманның үстінде шашлық деген сияқты. Жоқ, негізі дәмін көрсе болады ғой, иә? Дәмін көре. Иә, дәмін көре бер, иә, біз әңгімелесе берейік. Гүлнұр, жалпы бұл футболерлікті сіз қалай бастадыңыз? Мамандығыңыз аспаздық па? Жоқ, әлде келін болып түскеннен кейін, күнінде тамақ істегеннен кейін осындай бір идея келді ма сіздің басыңызға? Қалай басталды? Аспаздық ешқандай курсын, оқуын оқыған жоқпын. Келін болып түскеннен кейін қызығушылығым артып, осылай кішкене қыз келіншектерге пайдам тисін деген ниетте Инстаграм каналымды жүргізуді бастадым. Солай күнделікті жасап жүрген тамақтарымды, тәттілерімді видеоға түсіріп, рецептерін жазып отырдым. Қыз келіншектермен бөлісіп. Айта кетейік, сіздің мына бір жыл ғана, иә, айналысып жүргеніңіз. Бір жыл. Басында сіз рецептпен бөліспедіңіз, тек қана суретке түсіріп салып жүрдіңіз. Иә, ары қарай бұны рецептін ашайын, жаңағы сабақ берейін деген ой қалай келді, не үшін келді? Көпшілік қыздың сұрауы бойынша рецепт жазыңыз, бізде жасап көрейік деген ұсыныстар тастады. Содан кейін рецепт жазып бастадым, одан кейін онлайн мастер-класс өткіздім. А, онлайн мастер-классты өткізесіз? Мінекей, сіздің парақшаңызды біз қосып көріп отырмыз. Неше түрлі тағамдар бар екен. Жалпы бұның бәрін пісіріп отырып, түсіріп отыру деген қиын емес пе? Жоқ, үйреніп қалдым. Сен де сөйлеп отырып түсесің ғой, сол сияқты. Бұнда қиында жоқ. Ал енді рецепттерді қайдан аласыз? Мынандай неше түрлі тағамдарды YouTube-дан аласыз ба? Жоқ, YouTube-тардан қараймын. Жоқ, сонда сіздің оқырмандарыңыз оларды YouTube-тан көресіз болады ғой. Сіздікі несімен ерекше? Оқырмандарға YouTube-тан кіріп қарағаннан Instagram ыңғайлы. Мәселе қайда жатыр деңіз? YouTube каналымда бар, YouTube каналыма салған рецептерді оқырмандарым Instagram-ға салыңызшы деп көбіне солай өтінеді. Бізге Instagram ыңғайлы YouTube-дан қарағанда депші. Енді өзіңіздің жалпы негізгі мамандығыңыз қандай? Негізгі мамандық оқу оқымаған, мектеп бітіргеннен тұрмысқа шығып кеткен. Бәрекелді, мен де оқымағанмын негізі. Мәссаған. Есесіне қазір кәдімгідей мамандық иесі болып отырсыз. Иә, мамандық иесінен бұрын сіз қазір осы өзіңіздің таңдаған салаңыздан сабақ бересіз. Бұл өте керемет жетістік деп ойлаймын мен. Енді қызығушылық танытатын жас келіншектер көп пе? Арасында ер азаматтар бар ма? Ер азаматтар жоқ, қыз келіншектер. Көбінесе үйіңізге барып үйренсек деп көбіне өтініш жасайды. Сіз мысалы жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз. YouTube-та жаңағы сіз өзіңіз канал аштыңыз, арын аштыңыз. Сол жерде мен зарплатаға отырдым дедіңіз. Иә. Ол қалай ол сонда? YouTube-тың өзінің заңдары бар. Жаңағы өлеңді дұрыс таңдай алу керек. Өлеңді? Аха, музыканы. Мына тамақ істегенде соған үстіне қоятын. Иә, астына қоятын музыканы дұрыс таңдау керек. Қалай таңдау керек сонда? Қандай болу керек? YouTube-та өзінің арнайы музыкалары бар.
Соларды алу керек, одан бөлек, жаңағы кез келген әншінің музыкасын қойға болмайды. Авторлық. Авторлық құқық. Сосын жаңағы 4000 сағат жинау керек, 1000 оқырман жинау керек, сонда сіз айлыққа шығасыз. YouTube оның барлығын тексереді. Сосын барып сізге жаңағы айлыққа қосылдыңыз деген хабарлама жібереді. Бір ай, бір армай көлемінде жаңағы Америкадан пин-код келеді. Қалай жүргізу керек деген ережелерін түсіндіріп беріп жатсыз. Бұл өте сауапты. Сізге көкірегіме ойнап та отқан жоқпын. Перизат, енді қазір жаңағы Инстаграмда түрлі рецепттермен бөлісетін блогерлер көп қой. Бірақ сіздікі несімен ерекше? Қалай ерекшеленесіз? Менің ерекшелігі көп оқырмандарым айтып жатады, үйдегі бар затпен жасалады. Қарапайым заттар жоқ, үйде не бар, сонымен жасайсыз. Өзіме ыңғайлы, оқырмандарымында кішкене ыңғайлы болсын деп, үйдегі тоңазытқыштағы бар затпен жасаймын. Сіз бір тамақ түрін құрастырасыз, ойлап табасыз. Мына пицца, нан деген сияқты. Иә, солай. Мәссаған, мынау негізі шынымен де керемет. Қол жетімді заттардан жасасаңыз деп жазады көбінде. Үйдегі бар затпен жасасаңыз деп. Кейбір келіншектер... Демек жоқтан бар жасау ғой. Жоқтан. Ондай әйелдер өте аз негізі. Жоқтан бар жасау. Кейбір келіншектердің сливке алуға құрбысы жетеді, кейбіреулерінікі жетпейді мысалы үшін. Солай үйдегі бар затпен айран сөт дегендей. Тоңазытқышта не бар, сол заттармен барынша жасауға тырысамын. Мынау енді талант деп ойлаймын. Үйде не бар? Қараңызшы, сіз футбол блогерлікке келгелі, жаңағы Инстаграм желісі болсын, сабақ беру арқылы болсын, табыс тауып жатырсыз, иә. Құпия болмаса, айына қанша табасыз? Сіздің курсыңызға қатысу қанша тұрады? Мен бастайын сізге ыңғайлы болу үшін. Менің айлығым 70 мың теңге. Мен бұл айлықты айтып тұрған жоқпын. Әйелім маған айлық береді айына. Қалжындай, енді осы қанша табыс? Жалпы біз түсіну үшін, біз түсінбейміз бұны. Басында ең бірінші қанша алдыңыз? Осылай қояқшы сұрақты. Ең басында алғаным ол жарнама арқылы ғой, Инстаграмда. Жарнама арқылы алғаным ол 2000 теңгеден бастадым жарнаманы. Солайынан көтеріліп қазір енді, Аллаға шүкір. Семьямды бағып жүрмін дейсіз ғой. Өзіме жетеді, бала шағама. Бір жылдың ғана ішінде. Ал курсқа қатысу қанша? Курсқа қолжетімді бағада болсын деп, сол елдің жасап жүргені 990 теңге. 990 теңге? Онлайн? Онлайн. Өте арзан екен, қолжетімді екен. Мен негіз Перизат байқағаным ше, мен келіншегімде тамақты істеп, сол Инстаграм парақшасын салса, анау кәдімде қаралым жинайды. Енді мен ойлаймды, неге осы қазіргі таңда футблогерлік сұранысқа ие, неге қаралымдар көбейіп, неге халықтың қызығушылығы осы да? Сіздің ойыңызша. Үйде отқан қызгелшектерге осы ас жасау қызықты деп ойлайым. Өйткені әйел адамның ең басты проблемасы кешке тамақ не жасайым, бүгін не тамақ жасайым деген проблема өте қатты мазалайды. Өзімізде білмей отырамыз, не жасайым, ана етті шығарып қоямыз тоңазытқыштан, сөйтемізді отырамыз, не жасайым деп. Жоқ, енді бірақ сіздің мына өзіңіздің күнделікті өміріңізді кәсібіңізге айналдырғандарыңыз өте бір менің ойымша мақтанарлық жайт деп ойлаймын. Және де тамақтарды ойлап тапқаныңыз. Осы тамақтар идеясы қалай келеді ойыңызға? Мысалы, мына сүт пен айранды қосам, сосын алдыңғы айдағы анықты бәдірен жатыр, соны осы бір тамақ құрастырам деген. Ол қалай келеді? Шабыт қайдан келеді оны? Үйдегі тоңазытқышты ашып, соған қарай, бүгін ертең осылай жасайым дегенде, соған интернетті қараймыз, соған қарай ыңғайластырып. Енді ол кез келген әйел адамның табиғатында бар нәрсе сияқты. Біз бітекші, қазір мен сіздің пицца наныңыздың дәмін тарттым. Дәмін көргім кеп тұр менің де. Сен жеме, дәмін тартқым кеп тұр. Мен қазір көрермендерге жарнама бере тұрып, әзірше дәмін көреміз. Сосын қайта ораламыз. Құрметті көрермен, бізден алыстамаңыздар.
Құрметті көрермендер, мінекей біз дәмін көрдік, жарнамадан соң қайта оралдық, өте дәмді екен, бір-бірден жеп тастадық, иә? Біз студияда тойды, қарным, рахмет. Иә, біздің бүгінгі қонағымыз фуд-блогер Гүлнұр Қарсыбайқызы. Гүлнұр ханым, дәмді. Мыналардың бағасы қанша, жалпылай біз білу үшін, мысалы, сатасыз ба бұл тағамдарды? Жоқ. А, сатпайсыз ба? Тек рецептін сатады. Мысалы, ол қалай жасалады, соны біліп ала аламыз, иә? Ең бірінші дәмін көретін кім? Күйеуіңіз бе, әлде енеңіз бе? Енем. Енеңіз. Енеңізден көп нәрсе үйренген шығарсыз, иә? Иә. Жоқ, әлде өзіңіз бәрін білдіңіз ба? Жоқ, енемнен үйрендім. Енеңізден үйрендіңіз, иә? Негізі енелер көп нәрсені үйретеді. Енді парақшаңызға бетіп жазған екенсіз, алматылық келінмін деп. Алматылық. Иә, алматылық. Отбасыңыз туралы айтып берсеңіз. Отбасымызда адам саны 9. Үлкен отбасымыз. Екі қайным бар, бір қайнағам, енем, жолдасым, үш балам, және мен. Мәссаған, әрине мынандай отбасына. Мынандай отбасына тамақ дайындау деген, ой, кәдімгідей бір. Ана тапсырыстар жан жақтан келін шығар. Мама, анан жасап беріңіз, Гүлнұр, анан жасап беріңіз, келін жан, анан деп. Жан жақтан тапсырыстар келеді сіз ана. Кинода, ана, ресторанда бүйтіп, қағазды алып, анаған беріп, үлгеріп жатады ма? Сөйтіп жасайтын шығарсыз, ал қай тағам түрін әзірлеген ұнайды сізге? Маған көбіне ет асқан ұнайды. Ет асқан? Оңай ғой, ет асқан. Ет салып қоясың. Қалау сосын. Нанды. Жоқ, өзіңіздің сүйіп жейтін бір тамағыңыз бар ма? Енді өзіңізді мейрамханаға барасыз, қандай тапсырыс бересіз? Өзіңіз нені жақсы көресіз? Ет тасудан басқа. А, көбіне сұйық тамақ. Сұйық тамақ? Сіз деген кәдімгідей ана некесі диета. Диета, дұрыс тамақ деген сияқты, соған жақын екесі. Иә, енді таңғы асқа әдетте сізге не әзірлеген ұнайды, не әзірлеген, қандай тағам жеген пайдалы? Түрлі ботқалар. Маған егаша, жаңағы, рисовый каша солар. Ботқалар деген түр-түрін жей бересіздер. Түр-түрін. Аха, түсінікті. Оның өзінің дайындалуы өзінің бір рецептісі бар. Оның рецептісін де бересі. Гүлнұр ханым, мен шынымен де біздің студиямызға келіп, мынандай тәтті пицца, нанды алып келгеніңіз үшін сізге рахмет айтамыз. Жалпы мынау кәсібіңіз өрлей берсін, 75 мың оқырмандарыңыздың саны 10 еселеп ассын, отбасыңыз көбейе берсін. Біз сізге тек қана жақсылық тілейміз. Рахмет. Сау болыңыз. Ал сау болыңыз емес, тоқтасай. Бүйтіп, сіз мына сәтті пайдаланып, жақындарыңызға сәлем жолдаңыз. Таңғы студия бағдарламасының барлық шығарылымын осы жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.